Армысыз телекөрермен, ауылдағы артақты ағайын, қаладағы қадірлі қауым, Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы. Мамырдың 21-і, бейсенбіміз берекелі, әрі мерекелі басталуда, көрерменге көтеріңкі көңіл күй тілей отырып, келіп жеткен атаулы күнге аялдасақ. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлерінің ақжарма тілектерді қабылдайтын күні. Яғни кәсіби мерекесі. Әр халықтың дүниетанымы, рухани байлығы, тыныс тіршілігі, салт дәстүрлері дәл осы мәдениет деген асылығымен астасып жатыр. Қай елдің мәдениеті мықты дамыса, ол елдің еңсесі биік, рухы да жоғары. Ендеше мемлекетіміздің мәдени өркендеуіне үлесін тигізіп жүрген барша жандарды мерекемен құттықтаймыз. Бұл күн шығармашылық адамдарына деген құрметтің белгісі, халықтың көз алдында жүрген өнер иелері, музей, кітапхана, театр, филармония, түрлі мәдени мекемелер бүгін ерекше күйге енері сөзсіз. Ал біздің студияда мерекелік көңіл-күймен бөлісуге келген мәдениет қызметкерлері бар, қымбатты көрермен, ендеше көп күттірмей сіздерді таныстырайын. Бүгін бізде күн шуақтың студиясында өздерінің мерекелерінің ерекшелігін айтуға, өздерінің жұмыстарын таныстыруға келген қонақтарымыз облыстық халық шығармашылық орталығының әдіскері Рысбике Бақытжанқызы, сондай-ақ Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының әдістемелік бөлімінің басшысы Майра Тұрланқызы және қаламыздағы Емельян Пугачев музей үйінің меңгерушісі Виктория Жайдарманқызы. Қош келдіңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Сезілеме жалпы өзі мереке? Енді ең алдымен сұхбатымыздың басын Рысбике ханымнан бастайық. Қош келдіңіз тағы да. Құтты болсын. Енді жыл сайын бұл еленетін мереке. Біздің мәдениет қызметкерлері жақсы марапаттар алып, олардың шабыттары одан сайын ашылатын күн. Солай ғой. Енді тек қана өнер иелері емес, осы сахнаның артында дейге көптеген қызмет жасап, тер төгіп жүрген жандардың бұл мерекесі. Сондай-ақ осы мәдени ошақтар, мәдени орталар, адамды әдебиетпен, мәдениетпен сусындататын осы мекеме қызметкерлерінің бүгін ерекше күні. Енді Рысбике Бақытжанқызы, осы салада қызмет қылам, мәдениет айдынында осы жүремін деген баларман болып бет. Жалпы енді әр адам бала кезінен армандайды ғой. Мен де сол мектеп қабырғасында жүргенде жаңағы сахнада ән салсам, осы өнер саласында жүрсем деген бір арманым болды. Сол арманымды ұштастырып жаңағыдай жоғарғы оқу орнына барып, аудан орталығында қызмет жасап, қазіргі таңда енді осы облыстық халық шығармашылық орталығында әдіскер маманы болып 28 жылдан бері қызмет жасаймын. 28 жылдан бері еңбек етемін. Демек, шынымен де мамандықты махаббатпен таңдағансыз. Әрине. Өзімнің жаңағы мамандығымды шексіз сүйемін. Жалпы енді мәдениет қызметкерлері өнерге құштар болады ғой. Өнерді құрметтейді, өнер адамының жанын түсінеді, солай ғой. Бәрекелді. Енді жұмыстарға кейінірек тоқталармыз, сіздердің міндеттеріңізбен біз ерекше танысқымыз келеді. Майра ханым, қош келдіңіз. Енді бүгінгі мерекенің сіз үшін маңызы қандай? Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, оқырмандар. Алдымен енді баршаңызға айлардың сұлтаны Рамазан айы құтты болсын деген білет. Осы Рамазан айында біздің әдемі төл мерекеміз, осы әдемі төл мерекенің иелері, мәдениет және өнер қызметкерлерін шын жүректен құттықтаймын. Енді бұл бүгінгі мерекенің маңызы өте зор, өйткені біздің жаңағы мәдениет және өнер қызметкерлері адамзатқа рухани байлық сыйлайтын және біздің мол мәдени мұрамызды, рухани байлығымызды көздің қарашығындай сақтап, оларды жаңағы халыққа дәріптеп, насихаттауда зор үлесін қосып жүрген жандардың мерекесі. Бұл енді мәдениет қызметкерлер деген кезде біздің енді барлық бишілер, әнші, күйшілеріміз, кітапхана мамандары, мұражай қызметкерлері, жаңағы мәдениет үйінің қызметкерлері кіреді. Бұл мамандықты мен өзім жаңағы бір өте ерекше мамандық деп атар едім. Өйткені бұл мамандық иелерінің жан дүниесі шығармашылыққа толы,
Адам жанын рухани байт. Рухани байтқысы келетін. Сол жаңағы ұлттық мәдениетімізді сыйлайтын, рухани байлық сыйлайтын, адамға жақсы көңіл күй сыйлайтын, сыйлап жүретін жандар. Жандардың мерекесі болғандықтан мен бұл мамандық иелерін ерекше жаңағы құрметтеймін. Сіздің де арманыңыз болды ма, кітапханашы болсам деген? Әлде кездейсоқ таңдалған нәрсе? Мен жоқ, кездейсоқ деп айта алмаймын. Өйткені мен негізі тіл маманымын, қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі. Тіл маман бертін келе жаңағы кітапханада қызмет көрсетіп жатырмын, бірақ бұның барлығы бір-бірімен өте байланысты мамандықтар. Кітапхана мамандығының өзі де тек жаңағы кітапханашы ғана емес, барлық саланың маманы деп айтар едім, кітапханашы мамандығын. Жалпы енді кітапхана мамандығы өзіме бетпе-бет жүздесеміз дейсіз. Кітапхана мамандығы өзіме өте қатты ұнайды. Жақсы. Осы жолда қазір сатылап, осы мақсатыңызға, арманыңызға жетіп келесіз. Бәрекелді. Виктория, қош келдіңіз. Енді музей дегеніміз бұл нағыз мәдени ортайы. Бұл жерде біз тарихи жәдігерлерімізді көріп, тіпті өзіміз ойға шомылып, өзіміз ізденіске түсе аламыз. Енді ең алдымен сіздің мамандықтың міндетімен біз таныссақ. Қош келдіңіз. Біріншіден енді қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Біріншіден енді қадірлі өнер ардагерлері, қайраткерлері, менің әріптестерім, сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен, өнер және мәдениет қызметкерлер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді зор денсаулық, бақыт, молшылық, шығармашылық табыстар тілегім келеді. Енді музей қызметкерінің міндетіне келетін болсақ, музей қызметкері ол біріншіден енді тарихты зерттейтін, зерделейтін, насихаттайтын қызметкер деген келеді. Және де біздер мына өскелен ұрпақтың жаңағы тәрбиесінде оларға ұлт тарихын насихаттау барысында үлкен үлес қосамыз деген келеді. Өйткені біздер экскурсия кезінде, жаңағы музей экспозициясымен таныстырған кезінде біздер мына өскелен ұрпаққа жаңағы тарихымызды, осы өлке тарихымызды жаңағы сіңіргіміз келеді, оларға таныстырғымыз келеді, олар білсін, түсінсін деп. Сондай жаңағыдай жұмыстар жүргіземіз, үйретеміз, көптеген шаралар ұйымдастырамыз. Ол жаңа тек қана музейде экскурсиялар емес, сонымен қатар мәдени көпшілік шаралар өтеді, тарихи тағылымды шаралар өтеді, музей сағаттары, дәрістер, тақырыптық экскурсиялар. Тек қана музейде емес, музейден тыста жаңағы жоғарғы оқу орындарына барып дәрістер оқимыз, мектептерге барып музей сағаттар, викториналар, әртүрлі науқандар өткіземіз, және де акциялар ұйымдастырамыз. Жалпы музейге кірердің өзінде де адамның жеке тұлғалық мәдениетін, бір эстетикасын талап етесіздер, иә? Музейдің өзінің кіру бір мәдениеті бар. Жаңағы тыныш қана, жаңағы жол сілтеушіні тыңдап, осының бәрі адамды бір ерекше мәдениетті болуға тәрбиелейді. Жақсы. Енді Ырысбике Бақытжанқызы, жалпы мәдениет әлемі туралы түсінігіңіз қандай? Бір шолу жасап қайтайықшы. Жалпы мәдениет әлемі дегеніміз бұл енді ең алдымен адамзат баласының ой өрісі деймін. Ой өрісі, тәлім тәрбиесі, салт дәстүрі, тіліміз, дініміздің барлығы да осы арнаға келіп тоқсады. Сондықтан да жаңағы мәдениетке, өнерге жақын адамдардың жаны рухани бай болатыны әрине түсінікті. Сіздің осы жаныңыздың өнерге, мәдениетке жақын болуына кім ықпал болды бала кезіңізде? Жалпы енді айтады ғой, не отбасында осында өзіміздің жаңа ата бабамыздан дарыған өнер сол бойымызға дарығандықтан арғы атамызда әншілік өнер болған. Сондықтан да сол сахнада мектеп кезінде ән салу менің бір сондай бір арманым болды. Одан әрі бертін келе енді біздер енді үлкейе келе жаңағы мәдениеттің саласына басқа арнаға бұрылып кеттік. Яғни әдістемелік өзімнің жақсы көретін жұмысым. Қазіргі уақытта сол жұмыспен айналысамын. Дегенмен неге әнші болу арманы орындалмай қалды? Неге соңына дейін жетпей қалдыңыз? Мына әдіскерлік мамандық несімен қызықтырды?
Жалпы енді біздер деген жаңа аудан орталығында жұмыс жасаған кезде тек қана жаңағы сахнада ән айту емес, ол жерде жаңағы концерттік бағдарламаларды жүргізу, немесе сценарий жазу, немесе шараларды ұйымдастыру, барлық шаралардың басында бір өзіңіз қана жүргендіктен, сол арнаға біздің жаңағы көңіліміз көптеп бөлінгендіктен, сол өнер жолына жастарды тәрбиелеп, шығармашылықтарын шыңдау мақсатында түрлі байқаулар арқылы біздер өзіміздің жаңағы келешек ұрпаққа талантты жастарымызға беретініміз осы бағытта болды. Сондықтан да біздер енді қазір уақытта жаңағы әншілік емес, керісінше жаңағы мәдениет саласына көп жаңағы көңіліміз. Енді мына керемет сахнадағы бір әдемі үйлесімділік, керемет қойылымдар, орындалған шығармалардың осы жалпы сахнаның артында үлкен бір команда жұмыс жасайды. Осының барлық жаңағы жоспары белгілі бір әдіскердің бізде еңбегі деп бағалай аламыз. Мына әдіскер деген сөзді біз жиі естейміз, иә? Дегенмен осы көрермендеріміз енді білетін шығар, білі тереңіне барып ұғына алмайтын шығар. Айтып кетсеңіз, не істейді? Жалпы енді әдіскер маманы ол енді жаңа мамандықтардың ішіндегі ең жаңағы ауқымы кең жұмыстармен айналысады. Жаңағы мәдени шараларды ұйымдастыру, олардың жаңа қалай өту барысы, сценарийлық жобасы, жалпы жан жақты мәдени демалыс жұмысының жан жағын қамтиды. Сондықтан да олардың жұмысы өте күрделі. Жаңағыдай сахнаның жаңағы безендіруінен бастап мәдени шараның басынан соңына дейін өтуі де осы әдіскер қызметінің бірден бір қызметі. Бір концерт дұрыс өтпейінше, басталып аяғына жетпейінше тыным таппайтын боларсыздар, иә? Уайымға түсіп. Әрине, ол сахнаның сыртындағы қандай күй кешіп жатқанымызды халық білмейді, ол сондықтан да ыстығы мен суығына күйіп, жаңағы әрбір мәдени шарамыздың жақсы жоғарғы деңгейде өтіп, халықтың көңілінен шыққанша біз тыным таппаймыз. Сол жаңағы халықтың көрерменнің ыстық ықыласын естіп жатқан кезде жай барақат тауып, өзіңді бір жақсы сезімде боласың. Өзіңіз қандайсыз? Уайымшылсыз ба? Әлде сенімді өте ме бәрі? Жалпы кез келген тапсырманы жаңағы орындау барысында немесе бір мәдени шара кезінде жаңа өзіміз бір сондай толқу үстінде боламыз. Себебі деген сахна киелі ғой, сондықтан да жаңағы сахнаға шығаратын дүниелерімізді алдын ала өзіміз жаңағы жоспарлағаннан кейін жақсы бір жоғарғы жетістікке жетсек екен деген сондай бір мақсатта боламыз. Бәрекелді. Расымен де, иә, сахнаның артында орасан зор еңбегі бар адамдардың сіз жұмысын қазір айтып бердіңіз. Жалпы енді облыстық халық шығармашылығы орталығы деген осы облысымызға танымал бірегей өнер ордаларының бірі ғой, енді үлкен өнердің қара шаңырағы. Бұл орталықта жаңағы көптеген үлкен республикалық, халықаралық деңгейдегі шараларымыз көптеп ұйымдастырылады. Сондықтан да енді жалпы біздің негізгі жұмысымыздың бағыты ұлттық дәстүрімізді ұлықтап, жаңа келешек ұрпаққа аманаттау. Ең басты сіздердің ерекшеліктеріңіз осы ұлттық құндылықтарды дәріптеу, иә? Салт дәстүрге негізделіп, жаңағы біздің мына ата бабамыздан қалған рухани саф өнерін халыққа көрсету. Әрине, жандандырып, жаңашалап соны халыққа кеңінен тарату. Енді 28 жыл еңбек өтіліңіз бар. Бұл аз емес. Осы 28 жылдың ішінде енді адам әртүрлі ғой, кейде өзінің жұмысынан жалығып кетеді. Сондай сәттер болған жоқ па? Шаршап, өзге салаға ауысқыңыз келіп? Жоқ, ондай жақтарын ойламаппыз та. Жалпы ол тынымсыз жұмыстан шаршамайсыз. Әрине, өз еңбегіңді, мамандығыңды сүйгеннен кейін жаңағы сол мамандыққа беріліп, жаңағы шын көңіліңмен жасайсың. Сондықтан да жақсы. Жалпы бұл жерде бір түйін, адам мамандығын шын сүйіспеншілікпен таңдаса ешқашан шаршамайды. Иә, солай ғой, Виктория, сізде осы музей әлемінде болам деп ойладыңыз ба? Әлде қандай жоспарыңыз болды мектеп кезінде? Жалпы мектеп кезінде мен өзім тележүргізуші болам ба деп ойладым. Бірақ қазір енді біздер енді халықтың алдына шығамыз, экскурсия айтамыз. Мен ойлаймын, мен өз арманыма жеттім деп. Өйткені мен әртүрлі адамдармен танысамын, бірнеше қалаларға барып көрмелер аштым. Сондықтан да біздер халық алдына шығып, жаңағыдай таныстыру барысын бәрінде үйреніп, жаңағыдай сол өз мамандығымда қазір дедім, мен өз орнымда жұмыс істеп жатырмын. Және де сол өз жұмысымды, өз істеп атқан ісімді сүйіп, жақсы көріп
жаңағыдай арманым орындалды деп айталам. Бәрекелді. Енді қымбатты көрермен үшін тағы бір мәрте қайтала кетейін. Ардақты ағайын біздің хабарымызды керек ерте жүріп жатыр. Егер де бүгінгі күнге қатысты сауалдарыңыз, тілектеріңіз болса, төменде көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар. 28-58-69 нөміріне қоңырау шала аласыздар. Және 8-777-264-15 нөмірінің WhatsApp желісі бойынша бізге хаттарды жібере аласыздар. Сұхбатымызды жалғай отырайық. Енді кітапхананың, жалпы кітапхана саласының осы мәдениетке қосар үлесі бәрімізге айқын ғой. Расымен де осы бір керемет ордаға кіріп, адам кемелденіп шығады. Осы кітапхана жұмысы туралы тоқталсақ, жеке өзіңізге осы мәдениетті болуға, осы өзіңіздің мәдениет танымыңызды кеңейтуге қаншалықты көмектесті, Майра ханым? Кітапхана деп айтқан кезде, бұл кітапхана жеке тұлғамен тығыз байланыс жасап, оның сұранысын қамтамасыз ететін. Сонда яқы жаңағы сұранысын қамтамасыз ететін, әртүрлі ақпарат көздерімен қамтамасыз ететін ортағы. Сонда яқы біздің кітапханада білім мен ғылымның қайнар көзі, сан ғасырлық біздің жаңағы тарихымыз қатталып жатыр. Сізге келушілердің қатарда көбейген секілді, оқырмандарымыз біздің кітапхананың жаңа, кітапхана туралы айту өтіп әдірім қо, біздің өткен мен бүгінде жалғап тұрған алтын көпір, бұл мәдениетке, елімізге қосатын үлесі қандай деп айту отырсыз жаңа сұрағыңызды, соған жауап беру атқаным, жаңағы, бұл жаңағы осы кітапхананың арқасында біздің жаңағы қазақ халқының мақтанышына айналған көптеген биік тұлғаларымыз, жаңағы ақын жазушыларымыз, ғалымдар, зерттеушілер, әр саланың өзінің үздіктері жаңағы елге танымал болды. Және олардың өз ісін шебер меңгеруіне біздің жаңағы кітапхана қызмет көрсетті. Енді сол әрбір жаңағы алдына келген оқырманға қызмет ететін бұл біздің кітапханашыларымыз, ол кітапхана мамандығы жаңа бір қараған кезде қарапайым болып көрінгенмен, олардың жаңа қызметі, еңбегі, қырсыры өте күрделі. Енді осы орайда мен деген жаңа кітапханаш мамандары біздің жаңа кітапханамызда өте жаңағы үлкен жауапкершілікпен өздерінің істерін шебер атқарады деп айталам. Әр бөлімде жаңағы біздің кітапханасының шеберлері жұмыс жасайды. Жаңағы одан сайын бұл мәдениетіміздің көтерілуіне сіздер күштеріңіз салып жатырсыздар. Салып жатырмыз. Енді бұл кітапхананың жалпы біз қазіргі кезде енді облыс бойынша облыстық кітапхана бар, қалалық кітапханамыз бар, аудан кітапханалары бар. Барлық мамандарда жаңағы өте жақсы өздерінің қызметін атқарады. Біздер әдістемелік бөлім болғаннан кейін олармен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Енді осы бүгін жаңағы мәдениет және өнер қызметкерлері күні болғандықтан, кітапхана саласы әңгіме болып отырғандықтан, біздер осы мына кітапхана саласына бар ғұмырын арнап, өзінің еңбек жолын арнап, еліміздің мәдениетіне, кітапхана саласына зор үлесін қосқан адамдардың есімдерін айтпай кету мүмкін емес. Мен сол есімдерді жаңағы мақтанышпен осы жерде айтқым келеді. Бұл жаңағы мысалы біздің кітапханаға, кітапхананың мақтанышына, жаңа мақтанышпен есімдерін айтатын адамдар Исатаева Роза, Жақияқызы, Жұмақаева Гүлжан Төлегенқызы, Оразаева Шолпан Қуанышқалиқызы, Кенжебаева Сара Көшәліқызы, Сагинова Нұргүл Аяпқызы секілді айта берсем өте көп біздерде өз жаңағы өз ісінің шеберлері, осындай мамандарымыздың есімін мен мақтанышпен атап өткім келіп тұр. Біз осындай жаңағы алдымыздағы аға бүгін апаларымызға, солардың салып өткен сара жолымен жүріп, жаңа олардан үйрене отырып, үлгі ала отырып, біз кітапхана көшін әрі қарай жаңағы жылжыта береміз, алға үлгері жүре береміз, қызмет ете береміз өз оқырмандарымызға. Бәрекелді, енді аға буын бар, сіздер қазір орта буынсыздар, сіздерден кейін жаңа сіңілдеріңізді тәрбиелеп келе жатқан шығарсыздар, иә? Иә, жас мамандар да өте көп бізде.
Жақсы. Қымбатты қонақтар, енді қазір әңгімемізді одан әрмен тарқата отырармыз. Бүгін бізде елеулі күн болғаннан кейін осы мәдениет қызметкерлерінің де еңбегі бағаланып біздің облыс көлемінде марапат рәсімі де өткен екен. Қазір бізде осы дәл осы марапат сәтінен оралған Арифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармониясының директорының орынбасары Абдул Рахметов Ғабитұлы мен байланыспақпыз, әрине скайп арқылы. Егер де байланыс дайын болса, біз тілдессек дейміз. Бәрекелді, Абдул Ғабитұлы, сәлеметсіз бе, мереке құтты болсын. Қайырлы күн, Ақжайық қарындасы, қайырлы күн, Ақжайық жұртшылығы. Бәрекелді. Абдул Ғабитұлы. Қызметкерлері. Айта беріңіз. Естіп тұр ма? Естіліп тұр. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Мінекей өздеріңіз естіп біліп жатсыздар. Бүгін мынау адамзатқа мереке сыйлайтын жалғыз мамандық ол мәдениет және өнер қызметкерлерінің мамандығы болса, бүгін сол өнер иелерінің атаулы мерекесі, төл мерекесі бүгін құтты болсын дейміз, әріптестерімді құттықтаймын. Бүгін жаңа ғана сол керемет зәулім сарайда, салтанат сарайында облыс әкімінің орынбасары Серік Рахметоллаұлы бастаған, мәдениет басқармасының басшысы Сайран Темірғалиұлы сол жерде бір топ әріптестерімізді марапаттап құттықтады. Сол марапаттау рәсімінен жаңа ғана осы жұмысыма оралып отырған сәтім. Бәрекелді, осы марапат иелерінің арасында өзіңіз де барсыз. Солай ғой. Әрине, құтты болсын дейміз сізге де. Азды көпті аттарған еңбегімді бағалап, осы филармония басшылығы, мәдениет басқармасындағы әріптестерім басшылықтары мені облыс әкімі Ғали Нәжімеддинұлының алғыс хатына ұсынған екен. Бүгін жаңа ғана сол алғыс хатты алып келіп отырмын. Бәрекелді. Қандай күйдесіз? Бір сезіммен бөлісіңізші. Шығармашылық адамның өзі бір сезімтал келеді ғой. Әрине, жалпы шығармашылық адамдар үшін қошемет, марапат ол келесі бір қадам жасауға, келесі шабыт шақыруға үлкен бастама болар сөзсіз. Сондай бір ерекше қуаныш үстіндемін, толқыныс үстіндемін осы уақытта де мен жалпы өзімнің қарауымдағы әртістердің, әншілердің мынау шабытына шабыт қосайын деп сол кісілерді марапатқа ұсынып келген екенмін деп ойлап қарасам, 10 жылдың ішінде осы облыс әкімінің алғыс хатында бірінші рет марапатталып отырмын. Өте ризамын, басшылықтарға өте алғысымды білдіремін. Енді сөзіңізден аңғарсақ, 10 жыл осы өнер әлемінде жүрсіз, солай ғой. Осы мәдениет саласында 10 жыл қызмет атқардым. Мәдениет саласына осы тік тұра адал қызмет етем деген бір арман болып па еді сізге, қояйын осы сұрақты? Мен бала күнімнен әкемнің қанымен, анамның сүтімен дарыған өнер деген кие. Сол кейге күйе түсірмейін деген бір антым, сертім болды өзіме. Сол жолда қызмет атқарып келеміз. Елдің батына қанығып келеміз. Мәдениетке адал қызмет атқарып келемін деп айтамын. Мамандықты махаббатпен таңдаған жандардың бірі сіз екенсіз, иә? Енді салтанатты жиын қалай өтті? Салтанатты жиын өте тамаша. Қазір білесіздер, мынау елдегі жағдайға байланысты осы уақытқа дейін біздер енді 2013 жылдан бері тойланып келе жатқан мәдениет және өнер қызметкерлері күні болатын. Осы уақытқа дейін біздер өте жоғары деңгейде әрбір салада қандай мереке болмасын, елдегі банағы дәстүрлі мерекелер, ұлттық мерекелер болмаса, мемлекеттік мейрамдардың барлығында өнер қызметкерлері қызмет атқарып жүрсе, бүгінгі күнге дейін біздер өзіміздің мейрамымызды өте жоғары деңгейде, өте позитивті көңіл күйде тойлап келсек, биылғы жылы енді білесіздер ғой, мынау карантинге елдегі жағдайға байланысты шағын тек марапат иелерін ғана шақырып, сол салтанат сарайында құттықтады. Ол жерде басқарма басшысының атынан алғыс хаттары, облыс әкімінің атынан, мәдениет және спорт министрлігінің атынан, кәсіподақ ұйымдарының атынан және де мемлекеттік деңгейде үлкен шараларға белсене қатысқан мәдениет майталмандары төсбелгілерін марапаттап, әріптестеріміздің көкірегіне тағып, барлығы сол жерден ерекше қуаныш, ерекше бір сезім үстінде тарқастық. Бәрекелді. Енді өзіңізде осы мәдениетке күш жігеріңіз жеткенше қызмет етіп, осы саладан зейнетке шыққыңыз келетін шығар, иә? Әрине, мен жалпы осы мәдениетке айттым ғой, бана өзімнің бар ынта жігеріммен, үлкен мақсатыммен келген адаммын. Өмірімді мәдениетсіз, өнерсіз елестете алмаймын. Сондықтан да енді алдағы уақытта
жоспарымда жоқ, басқа салаға қызмет атқару, болмаса басқа салаға жұмыс ауыстыру деген мен жоспарымда жоқ, және ол туралы ойланып та көрмеппін. Мен кей кездері мынау карантин тұсында да аз ғана уақытта мен үйде отырып қалсам, жұмысымды сахнаны сағынып тұратын, мәдени өмірді сағынып тұратын адаммын, сондықтан мәдениетсіз, өнерсіз менің өмірімді елестете алмаймын. Бәрекелді. Енді карантин уақытында үйде қалған кезде, әлбетте сіз өнер адамы болғаннан кейін, жаныңыздан жыр туындаталғаннан кейін, бір өлең шумақтарын туындатып қойғанда шығарсыз, е? Әрине, енді жыр шумақтар ойға оралған сәттерді мемлекеттік желілерге жазып отырдым, жариялап. Мен жалпы ақын емеспін де, өзім ақын жанды болғасында азын соғын ойға оралған сәттерді мен әлеуметтік желілерге жариялап отырамын. Сол жерде оқырмандардың пікірлерін білдіріп, ризашылықтарын танытып жатады. Соғанда ризамын, қуаныштымын. Енді Абдулғабитұлы, бүгін ерекше күн, әріптестеріңізді осы орайда керемет етіп құттықтауға мүмкіндік бар. Ендеше мархабат дейміз. Барша осы Ақжайық өңірінің, болмаса алаш жұртының маңдайына біткен өнер майталмандарын, әріптестерімді бүгінгі төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Елде қандай жағдай болмасын, жалпы көңілдері, рухани байлықтары ортаймаса екен деген тілек білдіремін, шабыттары әрдайым шалықтап жүрсін деген ниетімді жолдаймын. Еліміз аман болсын, енді бұндай жағдайлар қайталанбасын, тек әрдайым мерекелі, берекелі күндеріңіз көп болсын. Тек мерекені тойлап жүре берейік дейсіз ғой. Расымен де осы бір қиын сәтте әншілеріміздің түрлі өнер иелерінің онлайн концерт беру арқылын біз үнемі халықпен бірге екендігін ерекше сездік. Осыны атап өтуге болады. Енді өзіңізді білесіздер, біздің филармониямыздың өзі Оралдан әуен лайф деген үлкен жоба ұйымдастырып, сол жоба әлі күнге дейін сәрсенбі, жұма күндері халыққа жолдау, анағы мерекелік, болмаса үйдегі демалыс кездеріндегі көп бос уақыттарын тиімді өткізсін деп біз үлкен концерттер онлайн режимде ұйымдастырып жатырмыз. Әлі жалғасын тауып жатыр ол шараларымыз. Бәрекелді. Ендеше жобаларыңыз сәтті жүзеге аса берсін. Абдулғабитұлы, сізге де жеке шығармашылық жетістіктер тілейміз. Мереке тағы да құтты болсын. Амандықта жүздесейік. Сіздерге рахмет. Осындай мерекеде мереке көңіл күйді бөлісіп хабарға шыққандарыңызға. Сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Сау болыңыз. Бәрекелді, расымен де, тағы бір мәрте біз бүгінгі мерекенің иелері, мәдениет және өнер қызметкерлерін құттықтаймыз. Қымбатты көрермен, осы орайда сіздерге біз әдемі ән ұсынғымыз келіп тұр. Бұл ерекше айтып өтетін туындылардың бірі, белгілі әнші Таңат Жексенбаев және жаңа ғана біз скайп арқылы тілдескен Абдулғабитұлының сөзіне жазылған «Жайықтың өнерпаздары» атты керемет әнін сіздерге тыңдауға кеңес береміз. Теректі өнерпаздарының орындауындағы керемет әнді қабыл алыңыздар, кейін жолғамыз. Жайықта.
Бәрекелді, жасасын жайықтың жастары, өнерпаздары деп біз хабарымызды жалғастырайық. Жаңа ғана сіздер керемет бейнебаянның тұсау кесеріне куә болдыңыздар. Бізде осы мәдениет саласының өкілдері хабарымызға қатысып отыр. Енді әңгімемізді жалғайтын болсақ, Рысбике Бақытжанқызы. Жалпы халық шығармашылық орталығының біз жұмысына тоқталсақ дейміз. Қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай жоспар бар, өзіңіз айтсаңыз. Жалпы енді облыстық халық шығармашылығы орталығы жаңағыдай облысымыздағы өнер ордаларының бірі. Бұл орталықтың жалпы атқаратын қызметі осы облыс клуб мекемелерін ең алдымен мәдени демалыс жұмысының қызметін жақсарту, жандандыру. Сонымен бірге халық шығармашылығын дамытудағы түрлі жанрлардың одан әрі дамуына ықпалдасу. Және де сонымен бірге біздің осы жайық өңірінен шыққан өнер тұлғалары мен дүлдүл өнер майталмандарының шығармашылық өнегелік жолдарын кейінгі ұрпаққа насихаттаумен қатар талантты жастарды өнер жолына тәрбиелеп үлкен сахналарда өнер көрсетуіне жол ашамыз. Сондықтан да бүгінгі таңда жаңағы орталықтың жалпы атқарар қызметі ауқымды. Яғни жаңа айтып жатырмыз ғой, ұлттық дәстүрге негізделген бізде шараларымыз көп деп өтеді деп. Соның ішінде мына біздің ұлы бабаларымыз Мұхит, Ғарифолла, күйші бабаларымыз Құрманғазы, Дәулеткерей сынды, сонымен бірге ақын жазушыларымызға арналған жаңағы Ақштау Бақтегереевіміз бар, Шолпан Қыдырниязова, Дайыға Мұштанова, Ғайсағали Сейтақ ағамыз сынды мерейтой иелеріне арналған ауқымды шаралар бізде көптеп ұйымдастырылады. Сонымен бірге жаңағы өзіміздің дәстүрлі өтетінде үлкен шараларымыз бар. Бұл яғни айтып кеткім келеді, Қазақстанның халық артисі, әнші композитор, өзіміздің жерлесіміз Ескендір Хасанғалиевтің шығармашылығына арналған халықаралық Атамекен ән фестивалі біздің жаңа өңірімізде 11-ші рет халықаралық деңгейде ұйымдастырылады. Енді биылғы жылы жаңағы ағамыздың 80 жылдық мерейтойын атап өткелі отырмыз алдағы жоспарда. Сонымен бірге жаңағы Дәулеткерей Шығайұлының 200 жылдығы мен Науша Мырзагерейұлының 150 жылдығына арналған республикалық домбырашылар байқауын ұйымдастырғалы жатырмыз. Және сонымен бірге тағы айта кететініміз, биылғы жылы Жұбан Молдағали ағамыздың 100 жылдығына арналған да республикалық шараларымыз бар. Сонымен бірге осы облысымызға танымал айтыскер ақын мектеп Досқалиевтің 100 жылдығына арналған шаралар. Бұл яғни алғаш рет мектеп оқушыларына арналған облыстық ақындар айтысын өткізген отырмыз. Осындай көптеген шараларымыз яғни жоспарланған. Енді атқарылатын шаруа бұйырса аз емес екен. Әрине. Бұған да күш жігер, шабыт керек-керекше, иә? Әрине, үлкен дайындықпен жұмыстанып жатырмыз. Қазірдің өзінде біздер жұмыстанып жатырмыз. Осы республика көлеміндегі бір ауқымды фестиваль болсын, байқау болсын, соның аясында қанша адам жұмыстанасыздар? Командада қанша адам бар? Жалпы команда болғанда біздерде деген жаңа шығармашылық орталықта үш бөлім жұмыс жасаймыз. Біздер халық шығармашылығы бөлімі, мәдени демалыстарды ұйымдастыру бөлімі және ақпарат жарнама басылым бөлімі. Осының ішінде жаңағы біздер өзіміздің жаңағы бөлімдерге берілген арнайы жаңағы жоспарымыз бар. Соның ішінде мына халық шығармашылығы бөлімі бізде деген осы жаңағы халықаралық республикалық деңгейдегі ұлттық дәстүрге негізделген байқауларды ұйымдастырады. Жақсы, Рысбике ханым, қазір жалғастырамыз. Бізде қоңырау бар екен, қабылдайық. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Алло. Алло, Мөлдір қызым. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз ба? Қайырлы күн. Ал енді, деніңіз сау, амансыз ба? Мынау бір керім күншуақ бағдарламасы ылғи тыңдаймын. Мен Пұсурманов Социал деген журналист облыста білетін боларсыз. Әрине. Жұбан деген ақынды зерттеп жүрген 50 жылдан жұбан танушы журналист ағам, атам. Бәрекелді, қуаныштымыз. Передачаны көріп қуанып отырмын. Бүгін мәдениет өнер қызметкерлерінің күні екен. Соған мынау Майра деген маған енді жұбанды зерттегесін, мынау жұбанның кітапханасы ыстық келеді ғой. Майраны көріп, сосын мынаға бірінші мынау облыстық шығармашылығының орталығының әдіскері, сосын ана Викторияны. Бәрін таниды екенсіз ғой аға. Ау? Бәрін таниды екенсіз. Иә, бәрін енді біз
бүкіл нені араладым қосында. Бәрекелді. Журналист мүшесі қазірі түсті. Білеміз аға. Осының бәріне зор денсаулық, ұзақ құмыр шығармашылық табыс тілейм. Бұл бір. Екіншіден, кітап деген рухани байлық. Кітап оқымаған адам ол назан адам. Баядан айтып көй, мен 40 жыл педагогта болдым. Сондықтан мен қуаныштымын осындай бір қиын уақытта, осындай уақытым бөліп. Келіп отырып, көрсетіп басқандар қуаныштым. Өнер де керек, өнерсіз адам қалық өмір сүре алмайды. Біз музыканы жақсы көретін халықпыз. Білесің ғой, Радуловтың айтқан қазақ даласы. Әрбір талы жаңа тербелі өлең айтып тұрады. Патанинді айтты. Сондықтан мен сізге зор денсаулық тілеймін, осылай жалғаса берсін деймін, айтар. Бәрекелді. Сізге де алғысымызды білдіреміз аға, аман жүріңіз, осылайша жастарды қолдап, өзіңіз үлгі өнеге көрсетіп жүре беріңіз. Бәрекелді, расыменде е, жақсы сөз жанды жатыратады деп, сіздерге де бір жақсы күй сыйлаған шығар. Енді Жұбан кітапханасы туралы айтты. Енді Рысбике Бақытжанқызы жаңағы атқарылатын шараларға, жоспарларға тоқталып кетті ғой. Майра ханым, сіз не айтасыз? Кітапхана жұмыстары. Кітапханамызда енді жалпы алғанда біздің жаңа атқарылып жатқан іс-шараларда, кітапханалық жобаларда өте көп. Қазіргі таңда мына еліміздегі жағдайға байланысты енді онлайн түрінде режимде оқырмандармен тығыз қарым-қатынаста қызмет көрсетіп жатырмыз. Енді биылғы жаңағы жоспардағы жұмыстар бұл біздің еліміздегі атаулы мерейтойларға байланысты ғой көбі. Бірақ соның ішінде мен ерекше тоқталып өткім келетіні бұл біздің жаңағы осы Ақжайық өлкесінде дүниеге келіп аты жаңағы Алты Алашқа мәшһүр. Иә, мәшһүр болған ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Ақиқ ақын ағамыз, жерлес ағамыз Жұбан Молдағалиевтің 100 жылдық мерейтойы. Бұл мерейтойға біздер Жұбан атамыздың есімін алып отқан кітапханамыз, әрі оны мақтанышпен айтамыз. Сондықтан да 100 жылдық мерейтойға үлкен дайындық үстіндеміз қазір. Қазіргі таңда. Яғни ақынның шығармашылығын өнегелі өмірін насихаттауда конференция өткізу жоспарда, жыр жинағын шығару, сонымен қатар Жұбанға арналған жаңағы Жұбан энциклопедиясының жаңа материалдарда жинақталып, жаңағы тұсаукесері болады деген жаңағы алдағы жоспарымызда бар. Бұдан бөлек тағы да жаңағы ақынның мерейтойына арналған шаралар легі өте көп. Туған жерінде де өте үлкен-үлкен ауқымды шаралар өтетін болады. Алла қаласа, бұл енді күзге қарай жоспарда тұр. Енді Жұбан ақынның атын иеленген кітапхана болу зор мақтаныш, сондай-ақ үлкен жауапкершілік сіздерге. Осы жауапкершілікті сезініп өткізгелі жатқан шараларыңыз сіздерге де сәтті болсын деген біз тілек білдіреміз. Енді музейге келсек, енді музей дегеніміз бұл мәдени орта, айтып кеттік әңгіменің арасында да. Музейге бардыңыздар ма? Жалпы, соңғы рет қашан бардыңыздар? Енді көбіне бізде жаңаға студент шақта жетектеп оқытушыларымыз апарады, е? Дегенмен қазіргі таңда музейге өз еркімен барып ізденетін бізде жастарды табу қиынырақ болар, е? Ол туралы бізге Виктория айтып берсін. Келушілердің жас шамасы қандай? Енді бізде жалпы Батыс Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейінің бөлімі Емельян Пугачев музейі жаңағы ерекше қызықтыратын музейлерінің бірі деп айта аламын. Сондықтан бізде мектеп оқушылары, студенттер, ересек адамдар өте көп келеді. Бізде көрермен өте көп, күнделікті жаңа келіп атқан қала қонақтары, шетелдіктер де бәрі де осы біздің музейге келмей кетпейді осы Орал қаласына. Өйткені біздің музей өте ерекше. Өйткені 18-ші ғасырдың түпнұсқа түрде көрсетілген жәдігерлер, жаңағыдай қару жарақтар коллекциясы, құнды патша сыйлықтары, соның ішінде Ресей патшайымы, 2-ші Екатерина патшайымы өзінің қолғабы сыйға тартылған бізде түпнұсқа түрде көрсетілген музейде. Жаңағы тек қана ғимаратта емес, сонымен қатар ауламызда біздер экспозиция бар. Яғни аспан астындағы музей деп айтуға болады. Шақырасыз бәріне, көзбен көру керек. Иә, оны көзбен көру керек, әрине. Осы музейге келіп, оны тамашалап, және де қазір енді біздер онлайн экскурсиялар, онлайн әртүрлі жобалармен
жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сол жас өспірімдерді тарту мақсатында, жаңа келушілерді тарту мақсатында осы музейді көріп, музеймен таныссын деген ниетте. Жақсы. Бізде қоңырау бар екен, егер де үзіліп кетпеген болса, біз байланысуға дайынбыз. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Қайырлы күн. Сіздерге де қайырлы күн. Мен Ақтөбе облысы Айтеке ауданы Қаралтас селосынан звондап тұрмын. Мына бүгінгі мәдениет және өнер қызметкерлерінің күнімен құттықтаймыз. Барыңызға табыс тілейміз. Мен бұл нені қарайтын себебім, осы Теректі ауданында өзімді қызымды сол мәдениет саласына жұмыс жасайды. Жаңа мына үлкен өткізіп жатқан шараларыңызды көріп отырмын. Бүткіл мына мәдениет қызметкерлерге тілейтінім, отбасыларыңызға амандық берсін, дендеріңізге саулық берсін. Мынандай шараларды осындай заманда өткізіп жатқандарыңызға өте ризамыз. Бәрекелді. Сізге де алғысымызды білдіреміз. Есіміңіз кім? А? Есіміңіз? Есім Қалмағанбет Марат. Ақтөбеден хабарласып тұрсыз, иә? Ақтөбе. Біз де қуаныштымыз. Бәрекелді. Табыс тілеймін. Бәрекелді. Тілегіңіз қабыл болсын. Сізге де амандық, саулық тілейміз. Міне, біздің көрші облыстан да көрермендеріміз осылайша сіздерге тілектерін жаудырып жатыр. Енді бізде WhatsApp желісі арқылы келіп жатқан бізде SMS-тер бар. Баршасының тілегі бір, сіздерге саулық, мол бақыт, шығармашылық табыстар тіледі. Хабарымыз да соңына таяп қалған екен. Сіздерге де өз әріптестеріңізді құттықтауға үлкен мүмкіндік туып тұр. Мархабат, кім бастайды? Құрметті барша әріптестерімді, мәдениет саласының ардагерлерін, және де бүгінгі марапат иелерін, кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Осы облыс мәдениетін дамыту мен өнер жолындағы шығармашылықтарыңызға толағай табыстар мен жарқын жетістіктер тілейміз. Мәдениетіміз өрістеп, жаңа өнеріміз өрістей берсін. Сізге де рахмет көп-көп бүгінгі жаңағы кездесуге шақырып, біздің мерейіміз өсіріп тастаймыз. Осы әдемі тілекке қосылам. Барлық мәдениет және өнер қызметкерлерін шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларына амандық, дендеріне саулық, еңбектеріне шығармашылық табыстар тілейміз. Тек еліміздің мәдениетіне, дамып өркендеуіне өздерінің үлесін қосып, аман есен жүре берсін деген тілек айтқым. Бәрекелді. Виктория? Иә, біріншіден Мөлдір ханым, сізге көп-көп рахмет. Осылай шақырып, бізге мерекелік көңіл күй сыйлағаныңыз үшін, және де көрермендерге көп-көп рахмет. Бізге осындай әдемі тілектер айтқандарыңыз үшін. Енді құрметті әріптестер, сіздерге енді қажымас қайрат, талмас шабыт тілеймін. Тек қана жақсы-жақсы жобалар, жақсы-жақсы жетістіктерге жете берейік дегім келеді. Енді баршамыздың ортақ міндетіміз осы еліміздің мәдениетін көтеру, әлеуетін көтеру. Енді бұның ішіне мәдениет қызметкерлер деген ішіне әншілеріміз де, бишілеріміз де, әртістеріміз де, актерларымыз, сіздер секілді осында мәдениет қызметкерлері баршасы кіреді. Сондықтан құтты болсын дейміз осы мереке. Осы жалғаса берсін, сіздерге тек мерейлеріңізді өсіре берсін. Қымбатты көрермен, мәдениет мемлекеттің маңызды бөлшегі, ендеше осы жолда жанын салып қызмет етіп жүрген барша жандарға зор денсаулық, мол бақыт, шығармашылық табыстар, сондай-ақ жетістіктер тілейміз. Күн шуақта жүздескенше аман сау болыңыздар.